Өскеменде жастар арасында бокстан мини-есірткісіз болашақты қалай мұнатты турнир өтті. Жарысқа 7-10 сынып оқушылар қатысты. Шараны Аманат партиясы жандағы жастар рухы жастар қанатының белсенділері облыстық филиалы мен полиция департаменті ұйымдастырды. Турнирде 20-дан астам спортшы өзара кім-мықтыны анықтады. Шараның мақсаты жастар арасында салауатты өмір салтын насихаттау. Спортшылар өз кезегінде осындай сайыстардың арқасында деңгейімізді бағамдап тәжірибе алмасамыз және достық қарым-қатынасымызды нығайтамыз дейді. Менің атым Еркен Тайырхан, мен бокспен 4 жыл айналысам. Бүгін ескерке айналған турнир болып жатыр. Осы турнирді өте жақсы деңгейде өтіп жатыр. 2009-2014 жылғы жасөспірімдер арасында өтіп отырған кездесу жоғары деңгейде өтті. Жастардың спортқа деген ынтасы жоғары. Кезең-кезеңіне сүрінбей өткендер жүлделі орындарға таласты. Жүлдегерлер бағалы сыйлықтармен, мақтау қағаздармен марапатталды. Нұртас Қайрылдаев, Жақсылық Серікбек, Алтай ақпарат.